жоғарғы оқу орындарында биологияны оқыту әдістемесі пәнінен номері 9-шы дәріс. Дәрістің тақырыбы жоғарғы оқу орнында биологиялық пәндердегі дәрістер. Мақсаты биологиялық пәндерді оқыту барысында өткізілетін дәрістер туралы біртұтас көзқарасты қалыптастыру. Дәрістің негізгі сұрақтары. Жоғарғы оқу орнындағы дәрістер және олардың құрылымы бүгінгі қарастырылатын бірінші сұрақ болады. Екінші, жоғарғы оқу орнындағы дәстүрлі дәріс және оның түрлері. Үшінші қарастырылатын сұрағымыз дәріс сапасын бағалау. Төртінші, жоғарғы оқу орнындағы дәріс формасының дамуы. Дәрістің мазмұнына қажетті, игеруге қажетті әдебиеттер көрсетілген бұл слайдымызда. Жоғарғы оқу орындарындағы оқыту ұйымдастырудың негізгі формаларының бірі дәріс деп біздер өткен номер 8-ші лекцияда қарастырып өттік. Ол дәрісте біздер негізінен жалпы жоғарғы оқу орнында оқытуды ұйымдастырудың формалары туралы қарастырған болатынбыз. Дәрістің мақсаты студенттердің оқу материалдарын меңгере білуін қалыптастыру болып табылады екен. Теориялық білім берілетін барлық биологиялық пәндерде дәріс оқу сабақтарының негізі болып саналады. Қандай пән болмасын, дәрісте ғылыми білімдерді жүйеге келтіру, нақты бір мәселенің мәнін ашу, ғылымның қазіргі жағдайы мен даму перспективасы қарастырылады, студенттің танымдық қызметі белсендіріледі және шығармашылық ойлауы қалыптасады. Жоғарғы оқу орындарындағы дәрістердің бірқатар функциялары бар. Ол функциялар биологиялық пәндерге де қолданылады деп айтуымызға болады екен. Олар мәлімет берушілік, бағыт-бағдар беруші функциясы лекцияның түсіндірушілік және сендіру функциясы. Дәрістің құрылымы. Биологиялық пәндер бойынша оқылатын дәрістер бір-бірінен құрылымы бойынша ажыратылады. Ол пән бойынша берілетін материалдың мазмұнына сипатына тәуелді болады. Бірақ та кез келген дәріс түрінде ортақ жалпы құрылымдық негіз болады. Бұл дәрістің жоспарын беру және сол жоспарды қатаң сақтау. Жоспарда дәрістің басты сұрақтарының атаулары беріледі, кейін олар емтихан сұрақтарын жасақтауда пайдаланылады екен. Жалпы дәрісте бүгінгі өткізіліп отырған өткен дәрістің мазмұнын еске түсіру оң нәтиже береді. Тақырыптың мазмұнын толықтай ашу үшін қолданылатын интербелсенді оқыту әдістері анықталуы тиіс және дәрістің соңында жалпы қорытынды жасалуы қажет екен. Дәрісте қарастырылатын бүгінгі екінші сұрағымызды борт күнделігі әдісімен меңгеруге тиіспіз. Дәріс мәтінінен жоғарғы оқу орнындағы дәстүрлі дәріс және оның түрлері туралы білімді меңгеру, ол үшін бұрын дәрістерімізде пайдаланып жүрген борт күнделігін сызып алу керек боласыздар да, осы бойынша берілген мәтін мазмұнын меңгеру қажет болады екен. Қазір қысқаша ғана тоқталып мен өтейін, биологиялық пәндерден өткізілетін дәстүрлі дәріс негізінен ақпараттық болып табылады. Дәстүрлі дәрістің бірқатар түрлері бар: кіріспе дәріс, шолу, қайталау дәрісі, шолу дәрісі. Енді осы арада кіріспе дәріске толығырақ тоқталып өтейін. Ол студенттерді курстың мақсат міндеттерімен, оның оқу пәндер жүйесіндегі орны және маңызымен таныстырады. Әрі қарай осы курсқа жалпы шолу жасалу қажет болады екен. Ғылымның даму кезеңдері, мысалы ботаника ғылымының даму кезеңдері, ондағы белгілі ғалымдардың есімдері толығырақ қарастырылады бұл жерде. Бұдан басқа ғылыми проблемалар қойылуы қажет, болжамдар ұсынылады екен. Ғылымның даму перспективалары оның практикадағы маңызды міндетті түрде белгіленуі тиіс екен. Бұдан басқа осы биологиялық пәндерде шолу қайталау дәрістері, шолу дәрістері кеңінен қолданылады деп есептеуге болады. Шолу дәрісі бұл қысқаша конспект емес, білімді жоғарырақ деңгейде жүруге бағытталады екен. Бұнда емтиханның мана жоғарыда айтып өткендей, емтиханның күрделі сұрақтары да қарастырылады. Дәрісте оқытушы студенттердің конспект жазатындығын қатерде ұстауы керек. Конспект мұқият таңдауға, жазу барысына жақсы есте сақтауға көмектеседі. Практикалық және зертханалық сабақтарға, емтиханға дайындық барысында негізгі материалдардың болуын қамтамасыз етеді. Үшінші бүгінгі дәрісте қарастырылатын сұрағымыз дәріс сапасын бағалау. Биологиялық пәндер бойынша да дәріс сапасын бағалаудағы негізгі өлшемдер бар. Оларға дәрістің мазмұны,
оны өткізу әдістемесі, студенттердің жұмысына жетекшілік ету, дәріс білім алушыға тән сапалар дәрістің нәтижелілігі жатады екен. Дәрістің мазмұны ғылымилық, ғылымның қазіргі даму деңгейіне сәйкестігі, дүниетанымдық жағы, әдістемелік сұрақтардың болуы, оларды дұрыс түсіндіру, ақыл-ойды проблемді сұрақтарды қою арқылы белсендіру және оларды дәріс басында шешу, жалпы дәріс материалын практикамен байланыстыра білу. Бұдан басқа дәріс және оқулық, дәрісте оқу әдістемесі жаңа жоғарыда айтылып өткен, бекіту тәсілдерін қолдану, білім алушылардың жұмысына жетекшілік жасау, конспекттерді тексеру жолдары міндетті түрде есепке алыну қажет екен. Конспекттерді тексеру жолдары дәріс барысында болуы мүмкін, болмаса дәрістен соң осы пәнде қандай сабақ, мысалы практикалық сабақ өтетін болса, немесе зертханалық сабақ, не осы сабақтарда тексеру жүзеге асырылады екен. Төртінші, жоғарғы оқу орындарында дәріс формасының дамуы. Қазіргі таңда отандық білім беру жүйесінің дамуы, оның ізгіліктік сипаты, жеке адамға оның шығармашылық қабілеттерін дамытуға бағытталуы, дәрістің жоғарыда атап өтілген дәстүрлі түрлерінен басқа жаңа түрлердің пайда болуына ықпал етті. Көптеген әдебиеттерде негізінен олардың қатарына дәріс визуализация, проблемалық дәріс, бірге оқытылатын дәріс, дәріс конференция жатқызылады екен. Дәріс визуализацияға толығырақ тоқталатын болсақ, көрнекілік принципін жүзеге асырудың жаңа мүмкіндіктерін іздеудің нәтижесі ретінде пайда болған. Бұл дәріс визуалды формаға өзгертілген ауызша ақпарат болып табылады екен. Мұнда оқытушы мазмұндық ақпарат беретін демонстрациялау материалдарын, көрнекіліктер, слайдтар, сызбалар, тағы басқалар даярлау қажет болады. Дәріс визуалды материал бойынша біріктірілген толық комментарий беру болып табылады. Бір қатар ғалымда, атап айтқанда, Борисова салогиялы бойынша дәрістің түрлері төмендекше топталады екен. Проблемалық дәріс, визуалды дәріс, екеуара дәріс, пресс-конференция, кеңес беру дәрісі, қателері алдын ала жоспарланған дәріс, дәріс диалог, дидактикалық әдістерді қолдана отырып ұйымдастырылған дәріс. Енді бұл дәрісте миға шабуыл әдісі, нақты ситуация әдісі, тағы басқа әдістер кеңірек қолданылады екен. Осы дидактикалық әдістерді қолдана отырып ұйымдастырылған дәрісте студенттердің өздерінің проблема туындатып, өздерінің шешуі жүзеге асырылады екен. Сонымен бүгінгі дәрісімізді қорыта келгенде төмендегіше ой тұжырым жасауға болады екен. Бірінші, жоғарғы оқу орнында оқытуды ұйымдастырудың негізгі формаларының бірі дәріс. Оның мақсаты студенттердің оқу материалдарын меңгере білуін қалыптастыру. Екінші, биологиялық пәндерден өткізілетін дәстүрлі дәріс негізінен ақпараттық болып табылады. Олардың бірнеше түрлері бар: кіріспе дәріс, шолу, қайталау дәрісі, шолу дәрісі. Биологиялық пәндер бойынша да дәріс сапасын бағалаудағы негізгі өлшемдер: мазмұны, әдістемесі, студенттердің жұмысына жетекшілік ету, дәріс білім алушыға тән сапалар, дәрістің нәтижелілігі жатады екен. Көптеген әдебиеттердің негізінен жоғарғы оқу орындарында дәріс формасының дамуына, дәріс визуализация, проблемалық дәріс, бірге оқытылатын дәріс, дәріс пресс-конференция жатқызылады екен. Енді магистранттар, осы бүгінгі өткізілген дәріс бойынша материалдарды тағы да сіздер ой елегінен өткізе келе, ой толғанысты жүзеге асыру керек екенбіз. Яғни активатор 3-2-1 әдісі арқылы бүгінгі дәрістен мен білетін 3 нәрсені, мені таңқалдырған 2 нәрсені, болашақ пәтерін қазатын 1 нәрсе, яғни бұрынғы біздер дәрістерде пайдаланып жүрген осы активатор 3-2-1 әдісі арқылы рефлексия жасауларыңыз сұралады. Бұл сіздер үшін рефлексия, ал оқытушы үшін, дәріс беруші үшін кері байланыс болып табылады. Ал қорек.